Тай. Кеше ғана еңбектеп жүрген балапанымыз бүгін тұрып, алғашқы қадамдарына дайындалып жатыр. Уақыт көзді ашып жұмғанша өтті, ал біз 11 айлық сәбидің дамуы мен күтімі туралы айтатын боламыз. Бұл айда көптеген балалар қолынан ұстасаңыз қадам басуға тырысады. Кейбірі 1-2 секундқа өздігінен тұрып қалады. Сөздік қоры өседі. Мама, папа, баба сияқты буындарды жиі қайталайды. Өз эмоциясын айқын білдіреді. Көңілсіз болса жылайды, қуанышты болса күледі, тіпті қырсығып қояды. Ұсақ моторикасы дамиды, саусақтарымен ұсақ заттарды қысып ұстайды, ойыншықтарды бір-біріне соғып ойнайды. 11 айда балаңыздың рационы түрлі болу керек. Көкөніс, ет, жарма ботқалары, сүт өнімдері негізгі ас мәзірінде. Қатты тағамдарға үйрене бастайды. Қолына нан, печенье сияқты майда тағам берсеңіз, өзі кеміріп жей алады. Қосымша тамақ күніне 4 рет, ал ана сүті немесе қоспасы негізгі қорек көзі болып қала береді. Жаңа тағамды бірден емес, кішкентай мөлшерден бастап енгізген дұрыс. Балаңыздың алғашқы қадамдарына қолдау көрсетіңіз, бірақ асықтырмаңыз. Әр бала өз даму қарқынымен өседі. Қауіпсіздік бірінші орында. Үйдегі өткір, майда заттарды жинап, розеткаларды жабыңыз. Ойын арқылы дамытыңыз. Саусақ ойындары қуырмаш, 5 саусақ, қарапайым кітапшаларды бірге қараңыз. Ол тілін дамытады. Музыканы қосып билеу қимылын жетілдіреді. Бала өзін еркін сезінсе, сенімділікпен қадам басады. 11 айлық кезең алғашқы қадамдар мен алғашқы сөздерге жақындаған ерекше шақ. Бұл сәттерді қуанбай өткізу мүмкін емес. Есіңізде болсын, балаңызды сүйіспеншілікпен қолдау оның ең үлкен қуаты.